Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздерге бүгін STEM бағдарламасын сабақ жүзінде көрсететін боламын. Сабақта қойылатын мәселе: Каспий теңізінде жылына 4000 контейнер тасымалданады. Осы көрсеткішті арттыру үшін кемелердің жүк көтергіштігін көбейту керек. Осы мәселеге байланысты бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбын жүк тасығыш кеме деп алдық. Жүк тасығыш кемелердің жүк көтергіштігін көбейту үшін біз 3 қағидатты алдық, яғни өзімізге мақсат және сұрақ және жоспар қойдық. Мақсаты бойынша жүк тасымалдайтын кеменің ең тиімді конструкциясын анықтау. Өзімізге 2 сұрақ қойдық. Кемелердің конструкциясын қалай жасаймыз және оның тиімді конструкциясын қалай анықтаймыз? Осы сұраққа жоспар құра отырып, модельдің кіші сұлбасын қарастыру, жүк көтергіштігін тексеру деген жоспарды қойдық. Бізде 3 шарик бар. 3 шариктің пішіндері, көлемдері әртүрлі және олардың салмақтары әртүрлі. Біріншісінкі ауыррақ, мына екіншісінкі одан жеңіл, мына үшіншісінкі өте жеңіл көріп отырсыздар. Енді осы 3 шарикті біз суға батырып көрейік. Үш шариктің үш деңгейде тұруын бізге Архимед заңы көмектеседі. Бірінші қадам Архимед заңын еске алу. Сұйықтықтың тығыздығы дененің тығыздығынан көп болса, дене су бетіне қалқып шығады. Сұйықтықтың тығыздығы дененің тығыздығына тең болса, дене суға батады, бірақ түбіне кетпейді. Сұйықтықтың тығыздығы дененің тығыздығынан аз болса, су түбіне кетеді. Яғни 3 біздегі алынған шариктің 3 түрлі деңгейде тұру себебі осы Архимед заңымен түсіндіріледі. Өзімізге сұрақ қойық, неге теңіз және өзен кемелері жүзеді? Яғни ол болат пен темірден жасалған кемелердің ішінде ауа қуысы өте көп. Сондықтан кеменің орташа тығыздығы судың тығыздығынан аз. Екіншіден, үлкен кемелер судың үлкен көлемін ығыстырады. Оларға әсер етуші күш кемені суға батырған тереңдікте ұстап тұру үшін жеткілікті болады. Оны сызба деп атайды. Үлкен рұқсат етілген сызба қызыл сызықтың корпусында белгіленген, яғни бұны кейгезде су желісі деп те атайды. Сондықтан да кемелердің астында қызыл сызықпенен боялған. Каспий теңізіндегі кемелердің түрлерімен танысып өтейік. Алдарыңызда лайнерлік кеме, одан кейін жағалау күзетінің кемесі, үшіншісі, іші жүк тасымалдағыш бу арқылы жүретін кеме, және ең соңғысы жүк тасығыш өте үлкен кеме. Қарап отырсаңыздар, әр кеменің пішіндері әртүрлі, және олардың қызметі де әртүрлі. Осыны да сіздер өздеріңіздің модельдеріңіз жасауда ескергендеріңіз дұрыс. Жұмыс барысында қолданылатын құрал жабдықтармен танысып өтетін болсақ, бізге қайшы, картон, скотч, бірнеше жүк сызғыш, ыстық желім, қарындаш тағы басқа сол сияқты заттар керек болады. Сабақ барысында өзімізге мынадай критерийлерді қойдық. Жеке ойластырылған модель. Оқушылар жеке ойластырылған модельді және сызбалар арқылы жұмыстың ерекшелігін және көшірме болмауын қадағалау керек. Жоғары жүк көтергіштік ол бірнеше жүктерді қою арқылы кемелердің шектік жүк көтергіштігін анықтай алады. Сыртқы дизайн және конструкциясының тиімділігі ол оқушылар құралдарын жасау барысында сыртқы дизайны мен пішіннің эстетикалық көрінісіне мән беру керек. Айта кететін болсам, оқушылар модель жасау барысында плагиат болмауын қадағалау қажет. Модельді жасау алдында оқушылар өзара ақылдасып, модельдің белгілі бір пішініне тоқталу керек. Керекті эскизді алдын ала сызып алып,
кыркуу жолдорун ойлоштуруу керек. Ал энди бизде 2 жүк кемелерибизди мына сууга батырып, мына жүктөрдү жана мына жүктөрдү коюу аркылуу биз кай кемебиз көбүрөөк сууда жүзөтүнүн байкайбыз. Биринчи мына кемени алып байкайбыз. Thank you.
Ал энди көрүп отургандарыңызды тестлөө натыйжасы боюнча бизде мына жүк кемемиз 2 шыны пластинасын жана де 11 50 граммдык жүктү көтөрө алды. Ал энди келеси мына биздин келеси кемемиздин жүк көтөргүчтүгүн карап өтөйүк. Жұмыс барысын аяқтап болғаннан кейін біз екі модельді салыстырып қарайық. Екі модельде жеке ойластырылған модель көшірме емес, әр модель өзіне дара пішінмен ерекшеленген. Сол үшін біз бір-бір ұпай берсек болады. Екіншіден, жүк көтергіштігін өлшеу кезінде сол жақтағы модель 50 граммдық 15 жүк, 100 граммдық 5 шыны пластиналарын көтере алды, яғни 1 килограмм 250 граммға дейін көтергіштігін анықтадық. Ал оң жағындағы біздің моделіміз 50 граммдық 10 жүк және 100 граммдық 2 шыны пластиналарын көтере алды. Ол дегеніміз 700 грамм. Қарап отырғандарыңыздай, сол жақтағы модель 2 есе жүк көтергіштігімен ерекшеленгендіктен бұл модельге біз 1 ұпай береміз, ал екінші модельге ұпай берілмейді. Келесі критерийді ескеретін болсақ, екі дененің дизайны және сыртқы пішіндері әртүрлі. Сондықтан да біз екі модельге де бір-бір ұпай беруімізге болады. Қорытындылай келе, сол жақтағы модель көп ұпайға ие болды. Қорытынды салыстыру барысынан кейін сол жақтағы кеменің конструкциясы тиімді болу себебі Архимед заңының ескерілуі, ол су бетінен жанасатын ауданның үлкен болуы, суға батырылған кеменің тереңдікті ұстап тұру үшін қызыл сызық және су желісінің ескерілу себеп болған. Физика білімін ескерілгені ол S science. Бірнеше құралдарды қолдану арқылы жұмыс жасалды ол техника T. Өз ойындағы пішіннің моделін іске асырылды ол engineering және art. Модельдің пішіні сызу кезінде өлшемдері алынды. Жүктерді қойып салыстыру жасалды. Ол өлшем алу математикс болып есептелінеді. Айтылған мақсатымызда жүк тасымалдайтын кеменің ең тиімді конструкциясын анықтау еді. Яғни біз модельдің кіші сұлбасын құрастырып, жүк көтергіштігінің тексеру арқылы тиімді модельді анықтай алдық. Ол деген сөз, біз бұл сабақтың мақсатына жеттік. Назарларыңызға көп рахмет.